Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы жүргізушісі мен Мағжан Нұғманова. Олай болса, студия қонағымен таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта Конгресс интеллектуалды дебат клубының координаторы Амина Бағдатқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, шақырған үшін рахмет. Алғашқы сауалым, дебаттық клубтың тарихына қысқаша тоқталып өтсеңіз. Негізі айтатын болсақ, Конгресс интеллектуалды дебат клуб Семей қаласындағы ең алғашқы дебат клуб болып келеді. Оны Кенжебек мырза 2000 жылы ашқан болатын. Сол кезден бастап мен айталам, Семейде дебат дамы бастаған сол кезде болды. Жақсы. Енді дебаттық клубтың мақсатына тоқталып өтсеңіз. Мақсатына ол жалпы айтқанда осы клуб мүшелері және жастардың ойлануға, әртүрлі көзқараспен ойлануға және интеллектуалды дамып, ораторлық қабілеттерді дамытуға үйретеді. Бір жағдайға тек қана бір көзқараспен қарамай, әртүрлі көзқараспен қарап, бірнеше шешімдерін тауып, сөйлеген кезде аргументтермен дамыта сөйлеуге үйретеді. Жақсы, осы ұйымға алғаш келгендегі әсеріңізбен бөлісе отырсаңыз. Жалпы мен келген кезде өкінішке орай карантин кездері болған. Мен дебат ойнаймын деген оймен келген болатынмын. Келген кезде Zoom-мен болды. Сонда көп аға буындар болып, бізге бір бала сияқты қарап, балапан деп, сол дебаттан мен конгреске кірдім, мен екінші отбасы таптым деген сияқты әсер болды. Өте қызықты болды. Олар бізге интеллектуалды сұрақтар қойып, бізді логикамызды тексеріп, оның логиканы нашар болса, оның нәрсені дамытып, әлбетқанда бір өздерімен жақсы дос таптым деп айтамын. Жақсы. Енді осы тұста айтып өтсеңіз, жастардың осындай дебаттық клубтарға қызығушылықтары қандай деп ойлайсыз? Қазіргі кезде меніңше олардың қызығушылығы керісінше көп болып жатыр. Менің қатарларыма қарағанда артып келеді. Иә, артып келеді. Өйткені мүмкін карантин әсерінен шығар, бірақ менің қатарым өте аз. Бірақ қазіргі кезде балалар мен дебат ойнаймын, дебат деген не деген сияқты сұрақтарға көп сұрақтар қояды бізге, көп Инстаграмнан жазып бізге, біз сізге қосымыз келеді, дебат деген не деген сияқты. Колледждар, басқа колледж мектептер бізге жазады, дебат ойнағымыз келеді, үйретесіз бе деген. Жалпы айтқанда осы жылдан балалардың қызығушылығы керісінше артып жатыр менің жылыма қарағанда. Түсінікті. Қазіргі таңда конгресс дебаттық ұйымында қанша адам бар? Осы жайында тоқталып өтсеңіз. Шамамен 90-ға жуық балалар бар. Ол біз орта мен аға буындарды санап және жас буындарды санаған кезде 90-ға жуық балалар бар. Жақсы. Ендігі сауалым осы уақытқа дейінгі өткізілген ауқымды шаралар жайында айтып өтсеңіз. Ауқымды шаралар, біріншіден қазіргі кезде осы жылдан бастап конгрестің балалары мектептерге тренинг өткізіп жатыр. Көптеген мектеп балаларына тренингтер өтіп, балаларға дебатты үйретіп, олармен таныстыру жұмыстар жүргізіп жатыр. Тағы да осы уақытқа дейін бізде дәстүрлі конгресс кап турнирлар өтті. Бұл республикалық деңгейде өткен. Ол Павлодар, Өскемен, Астана деген сияқты қалалардан дебатерлар келіп бізге турнирға. Және осы жалпы айтқанда ол дәстүрлі конгресс кап жеті болған. Олардың тематикасы көбінесе қазақ батырлары, ертегілерін тарихқа біз қойған болатынбыз. Өйткені осы жастардың тарихқа батырларды білсін деген сияқты сондай мақсатта. Және осы жылы бізде конгресс кап 8 турнирі болады. Оның тематикасын айтып өтейін. Жақсы. Ендігі сауалым конгресс дебаттық клубының басқа дебаттық клубтардан ерекшелігін атап өтсеңіз. Біз мақтанатын нәрсе ол біздің ұйымшылдық. Өйткені біз оқу бітірген соң болды, конгресті ұмыттым деген нәрселер жоқ. Біздің үлкен аға буында және бірінші координатор алушы Кенжебек мырза, Жанжегіт мырза деген сияқты адамдардың үлкен аға буындар әлі күнге дейін бізбен связь ұстайды. Олар бізге жазады, қалымызды сұрайды және осы Семейде қалада болса олар бізге келіп турнирларға көмек беріп, жалпы айтқанда осымен мақтанамыз. Және дәстүрлермен, біздің дәстүрлер басқа клубтарға ерекше деп ойлаймын. Өйткені ондай бір дәстүрлерді мен көп ұйымдарда болдым. Ол шәкірімнің шаңырағында болсын, ол жақтан басқа дебат клубтарда болсын, ондай ерекшеліктерді көрмеген. Ол дәстүрлер және ол аға буындармен отбасылық
деген ұғымды біз көп қолданамыз және ол шынымен отбасымыз деп айта аламын. Тамаша. Сонымен қатар мектеп оқушыларына арнап тренингтер өткізеді екенсіздер. Осы жайында айтып өтсеңіз. Менен алдым экс-координатор Аружан ханым, оның лақапаты Атаман ханым болып келеді. Ол да бізді және дәстүр деп айттым ғой, әр координаторынан біз лақапат қоямыз. Ол кісіге біз Атаман ханым деп атама қойған болып лақапат. Ол кісі қазіргі өзінің орта буынмен мектептерге барып, әртүрлі мектептерге барып тренингтер өткізіп жатыр. Ол Ниш болсын, басқа мектептер болсын, көп мектептер қазір осы біздің тренингтерден өтіп жатыр деп айтамын. Түсінікті. Осы күнге дейін өткізілген қалалық немесе республикалық турнирлар жайында не айтасыз? Осы уақытқа дейін оқу жылы басталған кезде көп турнирлар өтпеген, бірақ алдыңғы жылда көп турнирлар өткен болатын республикалық деңгейде және қалалық деңгейде. Өзім көбінесе қалалық турнирларды жақсы көремін, өйткені оның жалпы айтқанда өзінің атмосферасы бар, өзін танитын дебат адамдар бар. Оның резалары көбінесе қазір маған ұнайтынын фантазияның қосып, ойнау керек ол қиялына беріп, сол ұнайды маған, сол турнирлерді көп осындай тақырыптар бар екендігін көрдім. Жақсы, ендігі сауалым, студенттердің белсенділіктері қандай деңгейде деп ойлайсыз? Осы жылғы балалар, бірінші курстар, жас буындар өте активный деп айта аламын. Олар күнде сұрайды, турнирлар қашан болады деген сияқты, дебат бүгін бола ма, жалпы ондай дебаттар не болады, турнир не деген сияқты, олар көп сұрақтар қойды. Оларын көруге болады, ол активный түрде болып жатқандығын және осы жылғы студенттер бір конгреске бір жаңа толқына келген сияқты, өйткені біз және тағы да айтып кетейін, карантиннан кейін әрең келе жатырмыз, қайтадан өз орнымызға, өз деңгейімізге және осы жастардың арқасында біз осы жылы көтереміз деген ойдамын. Жақсы, жастарға студенттік шақта тиімді өткізуге қандай кеңес бере аласыз? Дебатонияға. Өйткені дебатонияған кезде өзің тек қана өз клубыңмен ғана шектеп қалмайсың. Ол жақта басқа дебат ойнайтын адамдармен, басқа клубтармен көп араласып, өзіне көп достар табасыз. Және ол басқа клубтармен араласқан кезде бір пікір алмасу деген болады ғой, негізі дебат деген пікір алмасу ғой. Сонда ойындардан шығып пікір алмасып, бір біріне жаңа информация беріп, жаңа ақпараттар бересіздер. Сол үшін меніңше дебат ойнаған пайдалы болып келеді, өйткені интеллектуалды жағынан дами бастайсыздар. Тек қана бір ғана бағытта жүрмей, мысалы тек қана би билемей деген сияқты, ол әртүрлі болуы мүмкін, өйткені дебатта әртүрлі резалар болады, тақырыптар болады ғой. Соған байланысты жан жақты болу керексің. Меніңше ең тиімді уақытты өткізу үшін студенттерге ол дебат ойнау деп ойлаймын. Жақсы, осы уақытқа дейінгі жеткен жетістіктеріңізбен бөлісе отырсаңыздар. Осы уақытқа дейін бірінші курсымда мықты спикерлердің бірі деп айта алмаймын өзімді. Конгрестің айтатын болсам, өйткені бізде көп жас буындарымыз жастар финалына шығып, аға буындарымыз кубоктар алып, және орта буындарымыз көп кубоктар алып, жетістіктер алып жатыр. Конгрес айтатын болсақ, өзім бір үлкен бір жетістіктер бар деп айта алмаймын. Қарапайым адамбыз. Жақсы. Алдыға қойған мақсаттарыңызбен бөлісе отырсаңыздар. Алдыға қойған мақсаттарым, ол менің жас буындарымды мықты спикерлерді, мықты дебаттерлерді болып жасап шығару. Осы болған бүкіл республикалық турнирлерде жастар финалын, кубоктарын алғызу деп ойлаймын. Өйткені олардың жалпы жеңістері, ол менің жеңісім, конгрестің жеңісі болып келеді. Сол үшін менің ең қойған мақсатым солардан жақсы мықты спикер жасап шығару. Тамаша, сұхбат соңында көрермендерге деген жылы лебізіңіз болса. Жалпы айтқанда осы уақытта көптеген ситуациялар болып жатыр. Оған мойынбаңыз, тек қана алдыға қойған мақсаттарыңызға жүре беріңіздер. Жалпы айтқанда күліп ойнап жүре беріңіздер, өйткені күз болған соң күн көп шықпайды, көңіл күйлеріңіз түсіп қалуы мүмкін, бірақ оған қарамай өмірлеріңізді сүре беріңіздер. Уақыт бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.